Азия бокс федерациясы сарғырлықтың үздік былғары қолғап шеберлерін анықтады. Азияның үздік жас боксшысы еліміздің жастар құрамасының мүшесі 75 келіде сынға түсетін Әбілхан Аманқұл атанды. Ол биыл өзі қатысқан барлық жарыста алтын алған. Берг Абдрахманов APB жобасындағы Азияның ең үздік боксшысы атағын алса, WSB жобасындағы Азияның үздік боксшысы номинациясына Василий Левиченске жетті. Абдрахманов пен Левит осы екі жоба бойынша Рио Олимпиадасына жолдама алған. Қарағандыдағы Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында ғалым Жарылғаповты еске алуға арналған бокстан халықаралық турнир басталды. Жарысқа Қазақстаннан бөлек Ресей, Қытай, Қырғызстан мен Моңғолия, Өзбекстаннан келген 130-дан астам былғары қолғап шебері бақ сынауда. Бес салмақ дәрежесі бойынша үздік шыққан боксшылар ұлттық құрама сапына кіреді. Жарыстың финалдық жекпе-жектері желтоқсанның 21-і өтеді.